Атым Аманат, өзім Қостанай облысынан болам. Негізі 2008 жылы Қазақ-түрік лицейін бітіргем, сол Қостанай қаласында. Одан кейін жаңағы физика бағытын таңдап, мұғалімдікке оқыдым 4 жыл Көкшетау қаласында. Сол жерде тәрбиеші болдым, сол Қазақ-түрік лицейлерінде. Одан кейін жаңағы 7-8 жылдай сол мектепте де жұмыс істедім, физика пәнінен сабақ бердім. Одан кейін жаңағы тәрбие директордың орынбасары, тәрбие жағынан болдым 4 жыл. Одан кейін жаңағы халықаралық КТФ деген қоғамдық қор бар, сол жерде жұмыс істегем. И вот соңғы 2 жыл осы Айқанат мектебінде жұмыс істеп жатырмын. Рахмет. Аманат ұстаз, менің әріптесім, осы біздің мектепте, Айқанат мектебінде құндылықтар бойынша директордың орынбасары болып табылады. Ең алғаш сіз шебер сағаттарын көрсеттіңіз, яғни біздің әрбір пәнге құндылықты енгізу болып табылды. Мен үшін бұл жаңашылдық болды, яғни біз сабақ барысында, ойын барысында әртүрлі құндылықтарды енгіземіз. Бірақ оны сол пәнге ыңғайламаймыз да. Маған сол қызық болды, және маған қиын болды оны енгізу. Өзіңіз білесіз, мен былтырдан бері өзіңізден сұрайтын, Аманат ұстаз, сен физиксіз ғой. Мына тақырып бар, менде бүкіл әлемдік тартылсаңы, осыған қандай құндылықты енгізсем болады, немесе статика тақырыбына қалай енгізсем болады деп өзіңізден немене алып жүрдім, көмек алып жүрдім, сұхбат алып жүрдім деймін ба. Сөйтіп, сіз менің шыны керек осы физика пәніне құндылықты енгізуге бағыт-бағдар көрсеткен бір менің ұстазымсыз бағыт-бағдар берушіміз деп айта аламын. Сізге сұрақ, не себепті біз осы құндылықтарды пәнге енгізуіміз керек? Яғни, неге пән арқылы құндылықты беруіміз керек? Рахмет, мөлдір ұстаз. Шынымен де бала сабаққа кірген кезде тек қана жаңағы математика болсын, физика болсын, тек қана сол білімді алмай, тәрбие жағында алу керек. Сол үшін жаңағы құндылықтарды енгізбіз. Так ол бар, бірнеше жыл болып жатыр. Баяғыдан бері беріліп жатыр осы құндылықтар, бірақ қазір жаңағы осы соңғы 5-6 жыл өте керемет жоғары дәрежеде берілу керек, жаңағы беріліп жатыр осы құндылықтар. Сол үшін жаңағы тек қана білім емес, тәрбиеде беру керек сабақтарда. Мысалы, мұғалім мықты болса, өз сабағын жақсы білсе, оған жаңағы тәрбие туралы сөйлесуге жаңағы оқушылар оны тыңдайды. Және тәрбиелік мәні болған жаңағы оқиғаларды түсіндірсе, бала оны тыңдап, авторитет болғаннан кейін мұғалім соны тыңдап, әрине құндылықтарды өздеріне алады. Сонда тәрбие мен білімді қоса беру деп отырсыз ғой, Әл-Фараби айтқандай, атамыз айтқандай, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы. Сол үшін тәрбие өте маңызды сабақтарда. Жақсы. Сондай-ақ сіз кітапты өте көп оқисыз. Кітап оқудан енді сіз менің қалай айтсам болады, үлгі тұтар адамымсыз деуге болады. Осы Кемел адам кітабын оқыдыңыз ба, Қайрат Жолдыбайұлының? Сол осы Кемел адамды мен физикадағы бір тақырыпқа енгізгім келіп тұр да. Соны сіз бірінші Кемел адам деген кім? Соған бір анықтама бере кетсеңіз, сосын мен өзімнің тақырыбымды айтсам, сол тақырыпқа қоссам бола ма осы Кемел адамда деген сияқты ғой. Түсіндіре алдым ба? Иә, рахмет. Шынымен де кітап оқуға тырысамын, әрине. Жылына мысалы 30-50 кітаптай оқуға тырысам, әрине уақытқа да байланысты ол. Бірақ негізі аптада бір кітап бітірсек, негізі өте керемет болады. Неге? Өйткені кітаптар қазір көп. Әрине артық білім кітапта дейді ғой Абай атамыз. Сол үшін кітапты оқу керек деп ойлаймын. Негізі Кемел адам кітабы туралы сөйлесетін болсақ, Кемел адам кітабы Қайрат Жолдыбай мырза жазған, өте керемет жазған, бүгінгі заманға сай тақырыптарды қозғаған, және де әрине құндылықтарды да қозғаған. Өз кітабында айтады ғой, Кемел адамды сипаттау өте оңай, бірақ болу өте қиын. Мысалы айтады, Кемел адам дейді, адами құндылықтарды, жүрек және ой тазалығын сақтаған адам, және де көркем мінезді адам дейді. И әр жаңағы кез келген адамның көңіл кілтін таба алған адам дейді. Әрине ол да құндылықтарға жататын тақырыптар. Одан кейін мысалы
жаңағы кемел болуға өте қиын, бірақ біз тырысуымыз керек. Кемел адам болуға, идеал адам болуға тырысуымыз керек. Бұл күн мен айна сияқты. Мысалы, айна ешқашанда күн бола алмайды, бірақ күннің сәулесін шаша алады. Біз де сондай болуымыз керек. Идеалды бола алмаймыз, бірақ біз жаңағы адами құндылықтарды айналамызға жаңағы беруіміз керек. Сондай жаңағы тырысуымыз керек, әрине, кемел адам болуға. Болмасаң да ұқсап бақ деген сияқты. Иә. Жақсы. Яғни кемел адам, бір сөзбен айтқанда, идеал адам деуге бола ма? Иә. Идеал адамдық, иә. Мысалы, бізде физикада тақырып бар, идеал газ деген. Негізінде идеал газ деген өмірде жоқ ондай газ, бірақ соған жақын газдар бар. Ашылып жатыр. Енді ол идеал газ теңдеуі деген бар. Сол идеал газ теңдеуінің мақсаты микро әлем мен макро әлемді, яғни параметрлерді байланыстыру болып табылады. Яғни ол макро әлем деген ол біздің көзге көрінетін десек болады, а микро әлем біздің көзімізге көрінбейтін әлем. Яғни осы екеуі жаңағы сіз айтып кеткен кемел адамға келе ме? Яғни мен осы тақырыпты түсіндіру арқылы осы кемел адам тақырыбын қосып өтсем бола ма? Әрине. Жаңа айтқанымыздай, кемел адам жоқ, бірақ оған тырысуымыз керек. Ол мысалы жаңағы макро, микро деген әлем. Ол да не сияқты, мысалы адамның ішкі және сыртқы дүниесін тең дәрежеде жасау керек та. Кемел адам деген. Ішінде қандай болсаң, сыртқа да сондай көріну керексің деген. Жақсы. Осындай кемелдікке талпыну қандай құндылықтарды адам бойына дарытады? Кемелдікке талпыну, идеалдыққа талпыну, иә. Әрине, ол мысалы андай дисциплина дейміз ғой, дисциплина керек. Одан кейін жаңағы табандылық, иә. Табандылық керек. Одан кейін жаңағы мотивация керек оған жету үшін. Мысалы, адам түсінсе не екенін мотивация болады, одан кейін сол мотивацияны жаңағы табандылыққа, дисциплинаға айналдыру керек. И әрине, біз білетімізде, бізде әрқашанда бір қалай айтсақ, ролевая модель дейміз ғой орысша. Сондай бір адам ба, немесе жаңағы кемел адам біздің мойнымызда қандай бар, соған тырысуымыз керекпіз да. И жаңағы ол әрине табандылық арқылы. Мен былай айтсам бола ма сосын, яғни бұл кемел адамға жету үшін ең біріншіден табандылық қажет, оқушының бойына, еңбекқорлық қажет, сондықтан жауапкершілік қажет, ондай адам болу үшін. Сондай-ақ бұл кемел адам дегеніміз ол кемелдену құндылығы да болып тұр ғой, әрине. Осы құндылықтың барлығын бойына, қалай айтсам болады, осындай адам болу үшін осыншама құндылық, бір емес бірнеше құндылықты адам бойына дарыта алады десем болады ғой, әрине. Жаңа кемелдену, жаңа айттық қой, кемелдену құндылығы біздің жаңағы бір айдың ішінде сол туралы жаңағы тәрбие сағатында сөйлесеміз, сол туралы айтамыз. Әрине, идеал адам болмайды айтқанымыздай, бірақ соған әрине тырысу керек. Мысалы, ағылшын тіліне қаншалықты мықты маман болсақ та, бірақ әрине білмейтін нәрселеріміз бар. Сол үшін жаңағы кемелдену арқылы келуге болады. Физика пәні бойынша өйткені қаншалықты мықты маман болса, физикадан әлі көп заңдар ашылды, бірақ біз білмейтін әлі заңдар бар. Соны да ашу керек. Соны да мысалы балаларға методика жағынан түсіндіруге тырысуымыз керек. Мысалы, кейбір мұғалімдер бар, өте мықты, білімді, бірақ методикасы онша емес. Сол үшін балалар сабақ ұнамайды. Бірақ кейбір кісілер бар, физика білімі орташа, бірақ мектеп деңгейінде физика, бірақ методологиясы, методикасы өте мықты. Сол үшін балалар физикаға тартылады дегендей. Бірақ әрине, егер физика білімі одан кейін методикасы мықты болса, әрине мұғалім көп нәрсе бере алады оқушыға. Оқушының шырағын жағалады дейсіз ғой. Жақсы. Сұхбатыңызға рахмет. Яғни кез келген салада біліммен қатар тәрбиені бірге беру өте маңызды. Қорытындылай келе, тәрбиемен қоса берілген білім ол бізді, қалай айтсам болады? Екі құстың қанатындай деуге болады да, жаңағы білім болады, тәрбие болады. Мысалы, мынандай адамдар бар. Жаңағы біз тарихтан да білеміз, мысалы, адами құндылықтарды онша дамымаған, бірақ білімі өте мықты адамдар. Олар мысалы атомный бомба дейді да. Біреулер жақсы неге қолданады, біреулер жаман жаңағы жағдайда қолданады. Түсінікті. Осындай кішігірім сұхбатымыз болды. Рахмет. Толыққанды ашалдық деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар. Қалай күшті.
инат